Сәлем қыздар. Пакеттен жасалатын тағы бір көйлектің түрін көрсетемін. Бұл көйлектің түрі маечка пакеттен жасалады. Кәдімгі кішкентай ғана. Бірінші ручкаларын кесіп алып тастаймыз. Содан кейін мына ішіндегі бұрышты қиямыз. Ең ішіндегі аяғына дейін. Екі жағында осылай қиямыз, ашамыз. Ортасынан түйіндейміз. Дәл өткендегі мастер-класста көрсеткендегідей ортасынан түйеміз. Осындай етіп түйіп аламыз да, оны жіпке тіземіз. Міне былай өткіземіз. Өткізіп, оны қысамыз. Осылай етіп әртүрлі пакетті өткізіп алсаңыздар да болады. Менің қазір жасағалы тұрғаным күз ханшайымы, сондықтан да сары менен оранжевый түсті бір жіпке тізіп алдым осылай етіп. Және екінші жіпке сәл қызылдау түрін тізіп алдым. Яғни біреусі астыңғы юбка болады, екіншісі беткі юбка болады. Екінші пакетімізді дәл солай етіп қиып аламыз. Оны 30 сантиметр етіп кесеміз. Ашамыз. Мына жақта түскен қиындыларды, осы ручкаларын ашып, екі жанына тігіп шығамыз. Міне тігіп алдық. Енді жаңа ғана осы пакеттің шетінен қиып алған қиындыны аламыз. Бұның ұзындығы бізге 28-30 сантиметр болса жеткілікті болады. Дәл 30 сантиметр екен. Бұны сәл жіңішкертеміз. Тағы бір пакетті аламыз, оны қиямыз. Бұл біздің көйлегіміздің кеудесі мен иығындағы лямкасын безендіруге керек болады. Бір пакеттің ширинасын 4-ке бөлсеңіздер болады. Осыны ашамыз. Ашып, осы 2-ге қабатталған күйінде, осының үстіне 2-ге қабатталған оранжевый немесе қызыл түсті пакетті қойып аламыз. Міне қызыл түсті пакетті қойдым. Және қазір ғана пакеттің шетінен қиып алған қиындымызды, 30 сантиметрлік қиындымызды. Бұл біздің лямкамыз. Бұл біздің көйлектің лямкасы. Осыған қиып алған пакеттерімізді былай жиырып отырып тігіп шығамыз. Машинкамен тігіп алуға да болады. Міне дәл осылай тігіп аламыз. Осындай болып шығады. 4 слой бар бұл жерде. Енді бұл 4 слойдың арасын ашамыз. Ашқан кезімізде өте пышный болып, әдемі болатын болады. Міне. Осындай ғып 2 лямканы дайындап аламыз. Енді көйлегіміздің кеудесіне ораламыз. Басындағы жаңағы көйлекті жасап бастаған кезімізде ең бірінші мына біздің көйлегіміздің етегі болатын. Осыған осы пакеттерді байлайтын кезімізде көп пакеттің біз ручкаларын кесіп алып тастаған болатынбыз, мынандай ручкаларды. Енді осы ручкаларды былай бүктеп, сәл бұрап, кеудеге тігіп шығатын боламыз. Әртүрлі ретпенен. Тігіп болғаннан кейін оны ашамыз көйлектің кеудесінде. Сонда әдемі гүлдер пайда болатын болады. Міне бір ғана гүлді көрсетейін. Ортасынан мен машинкамен бүктеп тіге салдым.
пакеттердің әрбір слойын енді ашамыз. Болмаса ручкадан жасағыларыңыз келмесе, пакетті бүтін етіп қиып алып, ұзын лента күйінде жинасаңыздар, бұдан да әдемі гүлдер шығуы мүмкін. Осындай, міне қараңыздар, әдемі болып келе жатыр гүліміз. Осындай бірнеше гүлді жасап, кеудесіне тігіп шығамыз. Содан кейін мына жаңағы дайындап қойған лямкамызды орналастырамыз. Лямканы қалай орналастыруды түсінбегендеріңіз бар болса, бұның алдындағы көкпенен сары түстен жасалған ең алғаш мастер-класс деп тұрған видеодан қарап көріңіздер. Сол жерде толығымен түсіндіріледі қалай жасалатыны. Осы екі лямканы екі жерге қойып тігіп шығамыз, және түрлі түсті пакеттерімізбенен гүлдерді жасап, алдын толығыменен гүлдерменен толтырамыз. Бұл біздің көйлегіміздің кеудесі. Бұл киілген кезде былай жабылып, артынан байланады. Екі бантик байланады, ары қарай мына жерден бастап белі болады, осы жерден бастап ары қарай уже юбкамыз кетеді. Көйлегіміздің кеудесі дайын болды. Енді юбкасын кигіземіз. Алдымен қызыл түсті юбканы кигіземіз. Осы беліндегі лентасыменен қатты етіп байлаймыз. Оның үстінен сары юбкамызды кигіземіз. Көйлегіміз дайын болды. Мына астында былай ұзын болып шығып тұрған жерлерін қиып алып тастасаңыздар болады. Және бұл көйлекке мынандай бас киім жасалынды, шляпа. Бұндай бас киімдер қалай жасауды басқа мастер-класстарда көрсететін боламын. Міне осындай әдемі көз ханшайымы болып шықты. Келесі мастер-класста кездескенше сау болыңыздар, қыздар. Түсінбеген жерлеріңізді міндетті түрде жазып сұраңыздар, жауап беретін боламын.